12 жасқа толған балаларға арналған. Атыраудың арасы, тау бауырып өзің көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса темір үзіп кететін, өтетін қайсар туған мен қазақтың баласы. Ала панасы, бесігі байтақ даласы, алашым деп атанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жуал ауданын бәріңіз білесіздер. Қыста Сибирь дейді, жазда Швейцария деп қоямыз. Ауа райы өте күні ауыр. Ауданда туып өстік, осы жерде ата бабам осы Қошқарата өңірінде жатыр. Бәрі сол жерде Құстоған деген шағын ауыл бар. Осы қар, қалың қардың арасында өстік бала кезде. Бала кезде тек қана қар жүрумен айналысасың. Бір жағынан қызық, бір жағынан ауыр, бірақ есте қалады. Соңғы осы үш жылда сол баяғы біздің бала кездегі ауа райы қайтып келді. 70-ші жылдардағы қарын қарлар енді еп жатыр. Мына Боралдай, мына Қошқарата таулары біздің ата бабаның қоныстары. Ол жерде бұрындары жоңғар шапқыншылығы негізі осы жақта өткен. Осы жақта өткен. Қаратаудың басынан көшкен еді деген, соның бір шеті осы біздің Қошқарата өңірі де соған жатады. Өйткені бізде нағыз Қошқаратаның жаңағы Қаратаудың жотасындағы ауылдар осылар. Мына Боралдай деген сол Оралдай деген қалмақтың батырының атында қалды деген сөз бар. Сол. Енді жаздың күні керемет бізде. Күн салқын, маса деген атымен жоқ. Шыбын деген өте аз. Сондай ауылымыз. Қошқарата өзені бар. Соған барып шомыламыз бала кезде. Ауылдан бір шақырымдай жерде. Қошқарата барып Оралдайға құяды, одан Арыс, одан ары қарай Сырдария, солай біздің ауыл басы, біздің ауылдан басталады. Ол да бір тарихтың бір шеті. Жұмақ мекен туған жер, ай мың жаялығы жуған жер, құрытырлатқан қалтадан беушін. Мұрат Әзімханұлы Бердалиев 1964 жылы Жамбыл облысы Жуалы ауданында дүниеге келген. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау саласының үздігі, Тараз қаласындағы әлеуметтік орталық директоры, Тараз қаласы мәслихатының депутаты, Желтоқсан қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Ауылымыз жаздың күні керемет. Қошқарата өзеніне барып шомыламыз. Мына жерде, мына тауларда бір қызық оқиға болған. 10-шы класс қой дейім, жоқ, 8-шы класстың аяғында бір ағайымыз бір 4 жігітті ертіп әкеп, осы жақтан шырша кесіп алып кеткенбіз. Ол кезде рұқсат берілетін заман болса керек. Мына Боралдай тауының ең биік жотасы бар, сол жерге барсақ шыршаның неше түрлі бар екен. Біз енді мектебіміздің биіктігіне арнап сол бір 3,5 метрдей бір шыршаны әкеткеніміз бар. Ол 1981 жылғы әңгіме. Одан кейін де ауылда әрине қар қалың болғаннан кейін біздің ауыл жоталы, қырлар, сол шаңғы теуіп өстік балалық шақ. Ол кезде лыжа қымбат тұра ма, әлде құнттамаймыз ба, ауылда Әмірхан атамыз болған. Сол кісі қолдан шабатын лыжаны, шаңғыны. Сол қолдан шапқан шаңғыны ойнап өстік.
kısta. Ol öz bir keremet, kızık, balalık şahtın engemeleri. Koy bağasın, kozu bağasın. Bir yolu koy bağıp zürüp yuktap kap, koydan ayrılıp kalganda bir kızıktar boğan. Akemizden mıktı tayak jep, sodan giyin son kaytalanmaytın boldı. Balamız, rat, enimiz, ekemiz bağıp zürüp, tüs gözünde yuktap kap, so kızık boğan. Енді көктемде біздің жуалдың, Қошқар атаның табиғатында жаңағы саңырауқұлақ деген әңгіме бар. Оны бүткіл Жамбыл облысы біледі. Саңырауқұлақтың ең тәттісі, әдемісі белый шампиньон дейді. Ол осы біздің Қошқар ата өңірінде Қаратаудың жотасында өседі. Қаратаудың жотасында май айында кесеңіз қызғалтақтың алаңын көресіз. Голландияның қызғалдағы деп қоямыз, жоқ, мен ойлаймын сол қызғалдақты сол Қазақстаннан апарған шығарау деп ойлаймын. Үйткені сол 10 гектарлаған, 20 гектарлаған алқапқа өсіп тұрған қызғалдақты көруге болады. Арасында сарғалдақтар да бар әрине, бірақ көбісі сол қызғалдақ. Әлі есімде бар, 6-шы желтоқсан күні ауылыма келген. Содан автобус бармайтын болды. Сонымен ауылдың бір жігітін, Нұрлан деген жігітпен соны әйтеуір айналдырып, екем жаяу кеттік осы жерден. Маған салса, жаңа 25 километрді тіке жолмен тіліп өтіп, өзім ауылыма жету. Ол Нұрлан енді ауылда көбірек тұрған. Ол айтты, жете алмаймыз, мынау Рысбек батырмен өтейік деді. Сонымен сол Рысбек батыр ауылына 3 сағатта жорға жеткен күніміз болған. Осы 12 шақырымды 3 сағатта жүріп өттік. Өйткені жел артымыздан тұрып тұрды, бірақ қарлы жаңаға боран болды, еріп жауып тұрды. Сонымен ауылға жетуін жеттік, шеткі үйге кірдік. Сөйтсек жақсы апайымыз бар екен, аты есімде жоқ. Сонымен бізді шешіндіріп, киім ауыстырғызып, бір түн қонып ертеңіне ары қарай кеткен оқиға да болды. Әке-шешеміз осы жерде тұрып, өсіп, өнген, оның ар жағында аталар мына сай-салада, өзіңіз білесіз, осы жерде Бердалы сай деген сай бар. Міне мына біздің өскен үлкен үй. Міне әке-шешемнің қаған осы үй. Міне осы шағын ғана үйде 9 бала тәрбиеленіп, әке-шешемді өсіріп, бәрін оқытып, әдір бәрі өз орнын тапқан, Құдайға шүкір. Осы қара шаңырақ, осы жерде 9 бала тәрбиеледі әке-шешеміз. Әкем кезінде колхоз бастық болған, қиын жылдары шешем үй тәрбиесінде. Соны жан-жаққа тарап, бәрін өсіріп, өніріп, екі бас дәрігер бір отбасынан, екі бас редактор газет журналдан солай өсіп өнген жағдайымыз бар. Қазір осында Әнім тұрады, рәт. Ассалам алейкум. Қалайсыңдар? Аман есен, қыстан жақсыңдар ма? Қар қалың жауып, біраз қиналып жатсыңдар ма? Қинап. Мейлі, зато нұр болады, нан болады. Осы қардың қызығын жер көреді, жердің қызығын сендер көресіңдер. Жарқына
9 ағайындымыз. Соның ішінде 2 ағам осы медик, 2 журналистикада 2 редакторымыз бар. 3 мектеп директоры бар арамызда. Енді бұл ағам екем сете өстік. Кішкен айынан ол сабаққа бейім етуін. Біз ойнап атқанда сабақ оқып, сабақтан қалмайтын ол Алматыға кетті. Содан оқып тұрып кеп, осы медик саласында жұмыс істеп жатыр. Мен жегім мұғалім, кейін органдас деген. 4 балам бар, 3 қыз, 1 ұлым бар. 2 қызымды ұзатқанбыз. Біреуі өзіме тартқан дәрігер, балалар дәрігері, балалар невропатологы. 2 баласы бар, Астанада істеп жатыр. 2-ші қызым Алматыда, онда 2 ұлы бар, финансист, юрист. Ол өзінің жеке кәсіпкері бар. Күйеу балаларымызда қызметкерлер бар. Жақсы ойдағыдай. Біреуі ағылшынша, ағылшын компаниясында жұмыс істейді. Ұлым Алматыда, финансист, юрист. Ол Алматыда. Өмірде өтірік айтқанға көңілім толмайды. Сыртынан қайбаттағанға да жақтырмаймын. Өдеде тұрмайтын адамдар. Жек көріп. Мен мектебім осы жерде 1-ші класс пен 8-ші класс 8 жылдық мектеп болды. Осы жерде оқып бітіріп кеттік осы жерде. Ол кезде біз оқығанда 120 бала оқыған осы мектепте. Енді бүгінгі таңда заманның несіне сай үдере көшудің сол біздің ауылда соған орынды. Бүгінгі күні оқушылар саны аз, өте аз. Бірақ мына ауыл алыс болғаннан кейін ауа райы осындай қиын болғаннан кейін мектеп тағы да болса сақтап қалды, соған рахметімізді айтамыз. Осы жерде бітірдік. Бұл жерде жаңағы ауылдың үлкен азаматтары, Анархан Әзімхан, дәрігер, менің ағам Ержанбек Нұрбеков, үлкен қызметтерге барды, жоғары соттағы Бектас Бекназар, бәріміз осы шағын ғана ауылдың туып өскен азаматтарымыз. Енді бүгін демалыс күні екен, мына жерде мектеп жабық, қарауылдан басқа. Сол бір көрсетіп қояйын ауылымды. 1971 мен 1979-ның арасында оқыдық. Мына жерде қазір көрінбей тұр қардың астында. Қолдан жасалған спорт алаңшасы бар. Сонымен ойнап өстік. Біз енді ауылымыз жаңағы сырт жақта жайлау бар, егін бар. Атпен, таймен аттың құлағында өстік. Аттың құлағында өстік. О заманда жаңағы шөп орамыз, шөп тасимыз. Қазіргіде еркін заман жоқ, өзде шөптің бәрін бере қоймайды. Сай саланы сол таза физически мықты өстік осының арқасында еңбекпен өстік. Ақкөлек қызыл қалыстық қарасу жеді бәріні сөйлік ақпары тұппенен келушек қыздары сәніңіз ақкөлек қызыл қалыстық қарасу жеді бәріні бойжеткен қайда шашына ақпан тек жүрген тағынып әке болсақ та әрейді сендерді жүрмес сағынып бойжеткен қайда шашына ақпан кеп жүргені тағынып әке болсақ та үйде сендерді жүрмес сағынып сендерді жүрмес сағынып 8 жылдық мектепте оқыдым осы мектепте жақсы аман есен жақсы алдын қатарда бітірдім жақсы бітірдім 8 класты содан кейін 9 мен 10 класты қалада оқыдым Таразда, о кезде Жамбыл қаласы. Енді төмен кластарда әдебиетке жақын болдым да, көп сол ертерек бастадым әдебиетті оқуды. Жаңа медицина институтына түстім. О жақта да қиын болса да қызық болды, оны да жақсы ойдағыдай бітірдім. Жоғары курстарда жаңағы жоғарғы стипендия алдым. 1900
1989 жылы аман эсен бетирдим институтту ойдагыдай. Сөйтүп Жамбыл қаласына келип, облыстық балалар ауруханасына балалар хирургы қызметіне тұрдым. Сол жерде тапжылмай 15 жыл еңбек еттім. Жоғары дәрежелі хирург деген атаққа ие болдым. Содан кейін мен жаңағы әлеуметтік медициналық бөлімге ауыстым. Ол жерде 5-6 жыл істедім ойдағыдай. Одан облыстық денсаулық сақтау бөліміне әкімшілік бөлімінің басшысы болдым бір жылдай. Аман-есен атқарып, осы әлеуметтік салаға толығымен ауыстым деп санаймын. Өйткені бірінші Қызылтаң ауылындағы интернатта директор болып істедім 7-8 жыл. Одан кейін Тараз қаласына ауыстық, үлкен интернат соғылды, қазір орталық деп аталады. Соңғы бір жылда басқа орталықта сол директор лауазымында қызмет етіп атқан жағдайым бар. Ұлтаны болмай ұлтымның сақталмауға ұмтылдым, құлы болмаған құлқымның пейлі қымбат жұртымның, мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен қаламның шұғыласынан жаралдым, миллиондарға сатылмас мейірі қымбат анамның, мен қазақтың ұлымын. Жер қымбат, әлемнің қисаң барлығын, бәрібір туған жер қымбат. Елімде туған ер қымбат, атадан қалған жер қымбат. Әлемнің қисаң барлығын, бәрібір туған жер қымбат. Мен қазақтың ұлымын, мен қазақтың ұлымын. Жұлдызын жисаң қаламның, жұпары қымбат даламның, найза бүгізім кетермен, намысы үшін бабамның, мен қазақтың ұлымын. Бір жылға жуық осы мекемеге ауысу жолымен келген. Бұл жерде әрине қарттар жатады. Олардың бірінші орында ол жерде оларға күтім. Бұл мекеменің бірінші орындағысы күтім. Ол киім киюден бастап, уақытылы тамақ, жақсы сапалы тамақ, одан кейін киімдер алу керек кезінде, қосымша мемлекет тарапынан да жақсы сомалар бөлініп жатыр. Қазір ешқандай бізге тоқтау жаңаға тоқтату жоқ. Не керек, соның барлық бүгінгі таңда түгел алынып жатыр. Енді олар да сол көңілін көтеріп, осы жерде таңғы гимнастикадан бастаймыз. Лечебный физкультура кабинеті бар. Шамасы жететіндер соған барып, бәрі қозғалыс, дене қозғалысымен іске асырады. Содан кейін таза ауа прогулка жасау, 4 мезгіл тамақ, және жаңағы мәдени жағынан өте көп көмектесеміз. Мәдени жағынан көп көңіл көтеру, демеу жағы. Ол бізге жақсы жолға қойылған. Өйткені аптаның бір күні әр қашанда концерттік программамен сырттан шақырып отырамыз. Оған қарттарымыз барып, оны көріп, сол көңілдері бір көтеріліп қалады. Так, здравствуйте, саламатсыздар. Как вы? Жақсы аға, қалайсыз? Бәрі жақсы ма, ойдағыдай ма? Жарып атқан жоқсыз ба? Жоқ. Лыжыға барып жүрсіз ба? Астына физкабинетке? Да. Лечебный физкультураға? Все, көбірек барыңыз. Бәрі жақсы ғой? Жақсы. Давайте, жақсы болсын. Бәрекел. Бердалиев Мұрат Әзімханович мәслихат 7-ші және 8-ші шақырылым депутаты болған. Ол кісін білуімше депутаттардың арасында беделді, жұмысын сайлаушылармен тиімді жүргізіп, қазіргі таңда 22-ші сайлау округінің депутаты. Аманат партиясының праймеризінде 134 адамның ішінде 6-ші
орынды алып, өзін осы біздің Тараз қаласы бойынша сайлаушылардың арасында беделі өте жоғары деңгейде көтерілді. Жетінші сазов депутаттықта біз бірге жұмыс жасадық. Ол кісінің біліктілігі, ол кісінің ұйымдастырушылық қабілеті, ол кісінің елмен сөйлесуі қабілеттерін мен жаңа қырынан байқағандай болдым. Және де өзінің қазір 8-ші сазовта бірге жұмыс жасап жатырмыз депутат боп екеумізде. Біз медицина саласынан болғаннан кейін біздің әңгімемізде, біздің ойымызда бәрі бір жерден шығады. Бірақ ол кісінің өте көп қырлы екенін, өте көп білікті, білгір маман екенін байқап келе жатырмын. Біздің кейіпкер желтоқсаншы, сонау 1986 жылғы ала сапыранда 4-ші курста оқитын студент намысқа қамшы басады. О көздерде өтті. Енді желтоқсан қоғамдық бірлестігін құрып, жетекшілік етуде. Негізгі мақсат отаншыл жастардың ерлігі мен өрлігін өскелең ұрпаққа үлгі ету. Мен лозунгтермен шығып бастадым. Мен өз басым сол 4-4 жарымдарда 5-ке дейін беген болдым 16 күн. Ол кезде ешқандай милиция жағынан, жаңағы құқық қорғау жағынан ешқандай қысым болған жоқ. Қысым олар жасай алмайтын деді. Өйткені ол жерде бір 50-60 артынан 100-200-ге жетті. Ол кезде студенттердің саны мыңдап, мың еселеп жиналып жатқан. Күн өте қатты қара суық болды, жеңіл киінгенбіз. Енді суыққа шыдаймай бір екі бала қайтып кетті. Бірге оқыған балалар қалып кеткен. Сол қалған балалардың төртеуі сол түнгі топалаңға ілініп, бәрі ұсталды, артынан оқудан шығарылды. 17-ші күні таңертең сабаққа барсақ, бүгін оқудың сабақтың тоқтатылатынын ары қарай жалғастырмайтынын айтты, ескертті. Және алаңға барсаңдар, мемлекетке қарсы болып саналасыңдар, ол үшін өте үлкен жазаға ұрынасыңдар, барлықтарың үйіне қайтаңызды сұраймыз деп солай сабақты тоқтатты. Сол комиссия залдан шыққаны қалай шықты, біз трибунаға екі бала шықтық. Біреуі мен, біреуі Серікбол сын Әбілдайып деген кісі. Бұл Қызылорданың жігіті. Кейін қайтыс болып кетті марқұм. Сонымен біз не айттық? Ешқандай үйге қайту жоқ, жігіттер, қазақ жігіттеріне қарап айттық. Алаңға неге бармаймыз? Барамыз, қолдау көрсетеміз. Оның ішінде жартысы біліп отыр, бәрін біразы кешетінде болып қайтқан. Сонымен қайтадан 18 бала шықты сол жерде. Өтіп баратқан үлкен бір кісі келіп бізге балаларын қойыңдар. Босқа қырылып қаласыңдар, мынадан өтулері мүмкін емессіңдер деп тоқтатып айтты. Сонымен біз өте алмай қайттық. Сонымен мен үйге қайттым. Кешке қарай сол балалардың ішінен тағы да ол күні студенттер кешке қарай кордонды бұзады. Неге 18 күні топалаң болды? Өйткені 17 күні түсқайта әскер келді сырттан. Тбилисиден келді білесіздер, Фрунзеден барды. Красноярскіден келді үлкен батальондар. Содан кейін жетіндер батальоны келді деп естік 17 күн түнде. Вот нағыз жаңа қатыгездікпен, айуандықпен шаштан жұлып бастан тебетін сол жетімдер батальоны. Соны да білген Совет үкіметі жаңа метел операциясына алдан басынан сызып қойған. Өйткені 16 күнде біз жүргенде қазақ милициялар жүрді, олар абайлаңдар, қайтыңдар, байқаңдар. Бірақ ішінде дұрыс деп атсыңдар дегендер де болды. Сөйтіп сол жақсы кісілердің арқасында сол жақсы оқыған марқасы шығар, ашық айтып басымды аман сақтап қойған жағдайым бар. Желтоқсандағы жастардың оқиғасы жастардың сана сезімін толық көрсетті деп баға берді. Өте дұрыс баға, солай болғанда мен сол кездің сол оқиғаның куәсі болдым. Оған өкінбеймін, тіпті мақтанамын да.